Енді тағы бір нәрсе айтылуымыз керек болған нәрсе, біздің көп нәрсеге не істей алмаймыз? Келісе алмаймыз. Мысалы, біз келісе алмайтын әрекеттің біреуі не? Жалпы Ya, жоқ, бет сипа ол шариғатта бар нәрсе ғой. Біреулер жоқ екенде бұл нәрсе жоқ деген мағына шықпайды. Түсіндіңіз ба? Американы барып ашудың қажеті жоқ, Америка ашылып қойған негізінде. Просто кейбір ақымақтар мен барып өзім көргім келеді дейді. Ашылып қойған нәрсе, мен жаңадан барып ашқым келеді дейді. Әңгіме былай. Мысалы, кейбір істер түбінен, негізінен бидғат болып есептеледі. Мысалы жаңа мен айттым. Сіз не қылдыңыз? Өзіңізше келіп 3 рәкат ақшам намазын 4 рәкат етіп оқиын дедім. Қабыл етілмейді. Түгелдей. Шариғатта бұйырылмаған іс және не болып кетті? Артық болып кетті. Және онымен бірге сен оқыған намазың да бұзылады. Үйтіп оқитын болса. Енді шариғатта негізі бола тұра, кейіннен қосымша енген істер ше не болады? Түгелдей Алла қабыл етпей қоя ма, жоқ әлде Алла қабыл ете ма? Кейбір ғалымдар не деген? Мүлдем не істемейді? Қабыл етілмейді. Негізінде қабыл етеді. Негізінде. Мысалы, қабыл етпейтін құлшылықтардың арасында, мысалы, біреу бүйтіп ойласа. Мен музыка тыңдаумен, рок тыңдаумен, рэп тыңдаумен, билеумен құлшылық жасаймын деп ойласа, қабыл етілмейді. Жоқ ондай құлшылық. Мүлдем қабыл етілмейді. Мынаны қараңыз. Кейбір құлшылықтардағы іс-әрекет кейбір жерде құлшылық болып есептелмейді. Сөзім түсінікті ма? Жоқ. Түсініксіз бе? Қайта түсіндіремін. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның бір сахабасы ант ішкен. Күннің астында тұрамын. Көлеңкеге бармаймын. Оразаны осылай ұстаймын деп ант ішкен. Бір риуаят бойынша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол кезде құтпа оқып тұрған. Пайғамбардың құтпасын тыңдау үшін осылай істеген. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям байқа қойып не деген? Тыңдаған оны істеп тұр деп. Ол айтқан түсіндірген. Осылай не қылып тұр? Ант ішті. Күннің астында тұрамын, көлеңкеге бармаймын және оразамды ұстаймын деп айтты. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям былай деген. Анаған барып айтыңдар, отырсын, көлеңкеге отырсын барып. Күннің астына барып не істемесін? Тұрмасын, оразасын тамамдасын деген. Жаңадан қосылып тұрған нәрсе не бұл жерде? Күннің астында тұру, көлеңкелемеу. Бірақ оразаны бұзып тұрған жоқ қой. Енді жалпы тұру, қиям, қандай амалдың бөлігі? Намаздікі. Қиям негізі намаздікі. Қиямда, намазда бір рүкін болып есептелгенмен, оразада күннің астынан барып тұрамын десең, рүкін болып есептелмейді. Түсіндіңіз ба? Кейбір ғалымдар не деген? Күннің астында жүру, ихрамда жүру. Шариғаттың талаптарынан деп айтқан. Қажылықта жүрген кезде күннің астында жүресің, көлеңкеде жүрмейсің. Не жүресің? Күннің астында жүресің. Басыңа да ешнәрсе кимейсің. Ол не екен? Құлшылық екен. Қажылықтың бір несі. Құлшылықтардың біреуі. А бірақ сен оны бөліп, басқа бір жерге қосып, оны құлшылық деп не қыла алмайсың? Істей алмайсың. Бұл жерде айтылып тұрған нәрсе, негізгі нәрсе бұзылмайды. Сырттан келіп қосылған кейбір нәрселер. Себебі пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям анаған айтыңдар не деген? Оразасын ары қарай тәмамдасын деген. Енді біздің бір келісе алмайтын нәрселеріміз мынау. Негізінде кейбіреуі көбісі неден туады? Сауатсыздықтан туады.